Көктемгі тасқын шайған Атырау облысы Талдыкөл ауылына кіретін жолдың жөндеуі басталмай жатып тоқтап қалған. Тұрғындар қазынаның миллиардтары бөлінген жұмыстың сағыз жас созылғанына наразы. Айтуларынша жол апаты жиілеп, қалаға барып келу қиындаған. Мердігер компания мен әкімдіктегілер не дейді? Қымбат Дайырғызы анықтады. Су тасып сайсалаға жайылғанда Талдыкөлдегі үйлер бөгеттің көмегімен аман қалды. Ағын ауылды айнала қоршап, осы жолды шайып кеткен еді. Содан бері елді мекендегі 1500 тұрғынның кіріп шығуы мұңға айналды. Су соққанда астын бәрін жеп тастаған. Бетінде тек асфальт тұр, үстінен басса ойылып кетеді. Кезген уақытта шығамыз, түн демейміз, күн демейміз, жүреміз. Сонда жолымыз өте қауіпті. Біздің ешқандай басқа талабымызды, тек бізге жолымызды реттеп, дұрыстап, адам жүретін жол жасап берсе болды. 7 шақырымға жетер жетпес жолда соңғы уақытта көлік апаты көбейіпті. Өзекті мәселені әкім қараға айтып, әбден шаршадық дейді Талдыкөл тұрғындары. Амал жоқ күн жалаң аяқ кешеміз, бір-біріміз итереміз, тартамыз, көп тұра қалдықта жер стрессеге түсіп тоқтап сыймайды. Қатынасы жоқ біздің ауылды. Әкімдер келеді, ойбай декабрьдің бірінде деді, шықытамыз деп. Міне шықытты ғой, енді келіп келесі, осы болмайды, келесі жылы бірдеңе жасалып ат дейді. Біз әкімдерден жұмыс сұрап отқан жоқпыз. Иә, қара басымызға ештеңе сұрап отқан жоқпыз. Мына халықшыны жасап берем деген жұмыстарын жасап берсін бізге. Махамбет ауданы Талдыкөл ауылындағы бұл жол құрылысы негізі тасқыннан бұрын басталып, биыл қолданысқа берілуі керек еді. Оған бюджеттен 1 миллиард 950 миллион теңге бөлінген. Аяқ астынан жасалған жоба жарамай өзгертуге жіберіліпті. Кейін су шайып әбігерге салды. Түзетулер осы 90 айының ортасына жоспарлап отырмыз. Экспертизасы жобаның шығады деп, шыққаннан кейін барып жұмыс басталады. Жұмыс жергілікті компанияға жүктелген. Құжатты күтіп қол қусырып отырған мердігерлер құрылысты бастап кетуге сақадай сай екендерін айтады. Қазір данный момент корректировканы бізде күтіп тұр. Бізде жұмыссыз отыр. Бізге жұмыс керек. Корректировканы шешіп, ақшаны осындай қарағым, осы жұмысты баста десе, мен бастап кетуге дайын тұрған адаммын. Маған да керек емес. Бізге де өзімнің мекеменің адамдарына жұмыс керек. Сметалық құжат дайын болғанда жобаның құны өзгеретіні де анық. Қосымша қанша қаржы сұратылып, жолдың қашан қолданысқа берілері белгісіз. Белгілісі, биліктегілер бір жақты етпейінше талдыкөлдіктер жол тауқыметін тарта тұрады. Атырау облысынан Қымбат Дайырғызы, Әзілхан Уахитов, Атамекен Бизнес.